жүзге неге бөлінген? Осы туралы енді сіздің пікіріңізді тыңдап кетсек. Енді мына жерде қазақта мынадай бір сөз бар. 300-ді айтардың алдында. Мына ұлы жүзге қауға беріп малға қой дейді. Орта жүзге қалам беріп дауға қой дейді. Кіші жүзге найза беріп жауға қой дейді. Қазақ міне 300 үш мезгілде қазақ үшін жұмыс істейді. Орта ғасырда орта жүз. Заманның аяғында ұлы жүз. Заманның басында кіші жүз. Сонда қазақ үшін жұмыс істейді. Сонда сол себептен мына айтылған қазір біз заманның ақырындамыз ғой. Ұлы жүз осылар бар қазір елде. Ұлы жүз қазақты байыту үшін бәрін істеп жатыр. Сонда қауға беріп малға қой дегені ұлы жүз қазақты байыту үшін жан салатын жерде қазақты бүкіл дүниеге таныту үшін. Сонда заңдылық қой ол енді. Енді одан кейін кіші жүзге келеді пайғамбар. Негізі ашуы басын тайпадан шығу керек. Сонда көшпенді тайпадан. Сонда заңдылық ол. Сол себептен пайғамбардың жаңа пирамидаларды белгілеп қойған, үшеу қылып қойған пирамиданың екі кішкентай пирамидасы, кішкентай пирамида бөлек тұр дейді жаңағы екі пирамидадан. Менің ойым бойынша ол жер кіші жүзден шығу керек ол. Өйткені тарихта неде пайғамбардың түр түсі үстіндегі тыртықтарға дейін белгіленіп тұр ғой, жұмбақ болып. Түсіндің ба? Бұл шокирующий гипотез сияқты ғой енді былай айтқанда. Белгіленіп тұрды жаңағы несі. Енді одан кейін сол дүниенің бәрі жаңағы қайталанатынына дәлелденіп тұр ғой. Түсіндің ба? Ештеңенің өзгермейтіні. Неден не шығу керек, не басқару керек, кім басқару, ұлы жүз басқару керек па? Ұлы жүз қазір басқарып келді уже. Заманның ақырына келді. Мына осы нелер ауысқан кездері, жүздің арасында жүз ауысқан кездері қиын жағдай болады қазақтың басында. Түсіндің ба? Ол жерде Шыңғысхан менен келген кездерде қиын жағдай болған. Әр кездері осында қазір ел басына қазір таласып отыр ғой бәрі қазір. Сенім жоқ, кімді қоярын білмейді қазір. Халық кімді қоярын білмейді. Мемлекеттің басындағылар өзі қойып отыр бәрін. Түсіндің ба? Енді мынау жерде жаңағы бәрі неліге қарасам, мен мына бойынша зерттеп шыққанда сонда сол адамның түр түсіне дейін белгіленгеннен кейін болған ғой енді. Көзі қандай болады, мұрны қандай болады, тісі қандай болады, үстіндегі тыртықтарға дейін даже белгіленген, бойы қандай болатынына дейін. Енді бұл заңдылық енді. Қайдан шығады? Заңдылық бойынша мысалы Мұхаммед пайғамбардың өзі жаңағы көшпенді неден шығады? Арабтың бір жаңағы көшпенді. Көшпенді деген ол уже ашуы басым деген уже. Бір жерде отыра алмайды олар көшпендер. Оларға жүріп тұру керек, көшіп жүру керек. Яғни қай жүзден шығады? Енді жүзден шығу мына жағыда осы ненің пайғамбардың шығатын несі жұмбақ болып айтылған, мына арабтар айтып жатыр қазір. Бұл неге байланысты? Бір өзен менен теңіздің тартылуына байланысты. Түсіндің ба? Қазақстанда тартылатын Арал теңізі. Оған екі өзен құйып тұр. Еще қазақтар анау тарихта бірінші басында батысқа қарай көшті, ұлы көш деп атаған. Түсіндің ба? Екі өзен батысқа қарай құйып тұр. Осы ненің бойында қазір ақыретте өмір сүріп жатырмыз ғой біз. Ақыреттен кеше мына электричествоның келуімен басталады ғой. Адам басы табиғатпен күреседі. Табиғатпен адамдардың күресуінің салдарынан осы ақырет болады. Түсіндің ба? Табиғат жеңеді адамдарды. Жаңалықтан басталатын сол себептен. Сол себептен айтқан мына екі төрт өзеннің бойында кіші жүз жасап жатыр. Кіші жүздің жері төрт өзен. Сонда екі өзен жаңағы батысқа қарай құяды. Осы жерде менің ойым бойынша батысқа қарай ұлы көш деп атаған дейді алғашқы ғасырда адамдар. Ол енді жұмбақтың бәрі пайғамбардың өміріне байланысты. Мен сөйтіп ойлап тұрмын. Значит, батысқа қарай көште дүниеге келетін болған пайғамбар. Батысқа қарай көш болатын болған. Көш деген мына теңіздің тартылуымен қалып көшіп отыр ғой. Түсіндің ба? Сол көште дүниеге келеді, яғни ол кіші жүз дегенді білдіреді. Пирамида 300-ді білдіреді дейсіз. Ол деген пирамидаға қазақтың қатысы бар ма? Енді бүкіл дүниенің бәрі қазір цивилизацияның бәрі бірін бірі аңдып отырған, біліп отырған кез ғой қазір. Интернеттің кезі ғой. 21-ші ғасырда ақырет болайын деп тұр ғой. Ақырет қазақтың жерінде басталады ғой. Қай жерде пайғамбар болды? Мысалға пайғамбар араб жерінде болды Мұхаммед. Мұхаммедтің өмірін білеміз ғой біз тек қана дінде. Сол сияқты бәрі ұлт еще неде жазылып тұр тарихта. Тарихта жазылып тұр да, тарихта мына зарастризм діні деген
сол дінге мына мұсылман діні, христиан діні, мұсылман діні, будда бәрі тәуелді болған деп қойыпты ғой, түсіндің ба? Сол дінге. Өйткені ол ата бабамыздың діні ғой, түсіндің ба? Ата бабасының, қазақтың ата бабасының сөзі, әрбір сөзі тарих, Құран. Қарап тұрсын. Біздің қазақтың ата бабасы жамандықтың жолын бәрін жоқ тастаған. Сөзбен заң қылып қойған сөйтіп өздеріне. Сөйтіп өмір сүретін қалып біздің халқымыз. Табиғатпен. Табиғатпен енді. Иә. Көшіп қонып жүреді жаңағыдай, малдың артынан жүреді. Түсіндің ба? Сондай заман келейін тұр да, қайтадан өзі заман соған келейін тұр да, сен хочешь, не хочешь дейді ғой, бәрі мына құрып айналып бара тұр ғой, түсіндің ба? Адамдар өлеміз деп отыр. Өлмейді адамдар. Өлетіні өледі, өлмейтіндер тірі қалады. Түсіндің ба? Мына Нұқ пайғамбар туралы айтып кететін болсақ, біз қазақ жерінде жатып Нұқ пайғамбардың кемесі, қазығұртта пайғамбардың кемесі қалған дейді. Осы сөз ғана айтылған, ал ар жағын адамда мына жаң ненің өтуіне байланысты аңызға айнала береді ғой. Ол таудың төбесіне шығып тоқтап қалған деп отыр ғой. Аңыз болғаннан кейін уже. Негізгі сөз пайғамбар үйін кемге ұқсатып шығады, өйткені адамдар жаңағыдай сенбейтін сенушілер аз да. Сол себепті мынау өтірік пен шындықты теңестіру үшін пайғамбар үйін кемеге ұқсатып шығатын болған қазығұртта. Өтірік пен шындықты теңестіру үшін. Теңестіру. Қазір бізде қазір Дани Мамет қазір бізде өтірік шындықты басып тұр ғой қазір. Иә. Енді теңестірген кездері сонда адамның санын көбейту үшін, өйткені біреулер қазір кеме соқса, яғни ақыреттің болғаны деп айтады. Мында сол үшін теңестіру үшін аңыз болып қалу үшін осы жерде пайғамбардың кемесі қалған деп, мынау ғасырда, бірінші ғасырда қалды ма, 21-ші ғасырға дейін сол қалу керек солай. Сөз ұмытылмайды ғой. Басқа нәрсе болса, кітап болса, ұмытып кетеді, оны жоқ қылып жібереді кітапты. Қазақтың сөзбенен сөйлесетін сол бәрін. Кітапсыз сөзбенен сөйлесетін бәрін. Ақын болып жаңағыдай не болады? Сөзбен шешетін. Сөзбенен. Сонда Нұқ пайғамбардың осы сөзге тоқтаған өстіп неткенін, мына жаңа өмірге өткен қытайлар зерттеген не дәлелдеу үшін өз ұрпағына жаңағы китайский стенаны соғады. Өтірік пен шындықтың осындай эраның болғанына, өтірік пен шындықтың теңескені, өтірік пен шындықтың жаңағыдай осындай уақыттың болатынын белгілеу үшін, білдіру үшін жаңа китайский стенаны соққан, китайский стенаның қасына барса, Қытай соқпаған оны. Солай болып көрінеді, өйткені теріс соққа қойыпты да. Ал сан деле оны Қытай соққан. Қытайлар мына реставрация жасап, мына айналып тұрған күліктерге үшін кетпеу үшін реставрация жасап отыр, өйткені оны соны енді жатыр ғой. Өздері соққан оны. Қытай соққан, қасына барсаң Қытай соққан, теріс соққа қойыпты, өйткені ол білдіріп тұр. Осындай өмір болады. Өтірік пен шындық теңеседі дегендей. Ол мына кемені, пайғамбардың соққан кемесін дәлелдеп келіп тұр. Дәлелдеп. Ертең пайғамбар кеме соққан кезде қазығұртта Қытайда уже білетін болады. Өтірік пен шындық. Неге соғып отыр пайғамбар кемені? Өйткені жердің бетін су баспайды, ондай су жоқ, ғалымдар зерттеп қойды. Мынау теңіздер, мынау мұхиттар, неге жаңағы мұз мұхиттар ергеннің өзінде де ондай су болмайды дейді, жер бетінде ондай су жоқ. Түсіндің ба? Соны дәлелдеу үшін Қытайлар ертең пайғамбар кемесін соққан кездері қазығұртта уже түсінеді да уже. Сол сияқты пирамидалар да сондай. Әр пирамидаларды сол пайғамбар мен қазақтың өміріне не болды, соның бәрін соққан олар. Таспен оны соққан, өйткені тассыз болмаса, тас қана толқы шыдап бере алады, оны өшіре алмайды, нете алмайды, басқа нәрселердің бәрін жоқ қылып жібереді, кітаптың бәрін жоқ қылып жібереді. Болмаса кітаппен жазылды ғой бәрі, бәрі бұрмаланып кетеді, бәрін тығып тастайды. Өйткені адамдар мынандай сондай жағдайда қалады да қазір мына жерде. Айта алмайтын жағдайда қалады да уже. Білгенін істей алмайтын жағдайда қалады да. Ана мынау зерттемеген адам түсінбейді оны. Зерттемесең мынаны, мынаған сеніп зерттемесең. Әрине түсінбейді, өйткені біздер деген жаңағы мынаны түсінбеу себебі, өйткені біздер де түсінбей жатыр. Бізде де жаңағы мынау жынды шайтан, жаңағы аруақ жын шайтан деп жатыр, қуғынбайлар деп жатыр. Мынаны айтқанда бұлар әбден қуып кетті ғой деп айтады олар, қарапайым адамдар. Енді ол заңдылық, оған ренжуге болмайды. Енді былай қарап тұрсаң жаңағы намазға байланып қалған адамдар солай айтады. Енді ол заңдылық болғаннан кейін мен былай олай айта алмаймын ештеңе. Ана мынау деп енді солай айту ол заңдылық. Заңдылық, енді біз соны қабылдау керекпіз. Жақсы.